Халкаралық тау спорты фестивалінің алғашқы күні пікір алмасумен, тәжірибе бөлісумен басталды. Шетелдік сарапшылар мегаполистің туристер үшін қызықты мекен болатынына сенімді. Жайлы климат, сұлу табиғат, биік таулар мен қонақжай халық біздің артықшылығымыз. Тек инфрақұрылымды дамытып, әртүрлендіру керек. Шымбұлаққа келсек, ол өз шыңына жетті. Оны әрмен қарай дамытудың еш мәні жоқ дейді мамандар. Қайта бізге әріптес бәсекелестер керек, деді тау шаңғы курортының басшысы. Мы заинтересованы. Біз Алматы облысы маңайында Шымбұлақ секілді тау шаңғы курорттарының, тау туризмінің, тау спортын дамытуды қос қолдап қолдаймыз. Неге десеңіз, демалыс күндері Шымбұлаққа адам тым көп келеді. Сенбі жексенбі күндері 10 мыңнан аса адам келгенде қызмет көрсету түрлеріне де зиян келеді, әрі бұл қауіпті. Бұдан бөлек шетелдік туристерді тарту үшін бір ғана емес, бірнеше орынның болғаны жақсы. Әлемнің 140 елінде болған швед саяхатшысы Йохан Нильсон тау туризмін насихаттауға атақты адамдарды тарту тәжірибесімен бөлісті. Жиһангез Алматы туризмін дамыту үшін жақсы пиар мен тиімді туристік пакеттердің қажеттігін айтты. Қазақстанға алғаш рет келіп тұрсамда әсем табиғаты мені бауырап алды. Сіздерде туризмді дамыту үшін тиімді жағдайлар жеткілікті. Бір ғана визасыз режимді алайық. Әлемнің көптеген елінен бірнеше сағат ішінде Алматыға ұшып келуге болады. Ендігісі жақсы жарнама жасау. Мәселен, халықаралық деңгейдегі телеарналық шоулар арқылы пиар жасауға болады. Жиын барысында осы саланың жетекші сарапшылары тау туризмінің әлемдік нарығын және оның Алматыдағы алар орнын, сондай-ақ туризм индустриясының қала экономикасын көтерудегі рөлін талқылады. Өз тәжірибесімен бөліскен Франциядағы тау шаңғы курортының басшысы Қазақстан туралы насихат жүргізуде елшілердің рөлі зор екенін атап өтті. Көбісі Қазақстан туралы білмеген соң келуге қорғады. Әйтпесе, сіздерде табысты туристік ел болу үшін керектінің бәрі бар. Қаланың қандай әдемі екенін өз көзіммен көрдім. Мені тәнті еткен дүниенің бірі киіз үй. Менің ойымша, әр елдегі елшілер белсенді жұмыс істеуі тиіс. Әлемге ашылу керек. Фестиваль аясында ертең табиғи рельефте спорттық жартасқа өрмелеу бойынша халықаралық жарыс өтеді. Одан бөлек бір емес бірнеше асуды бағындырған дәстүрлі альпиниада қатысушылары молодежный шыңына көтерілмек. Фестиваль қонақтары сонымен қатар маунтин байк бойынша сайыс және түрлі тау спорты шараларын тамашалайды. Фестиваль кезінде арқан жолда жолақысы барып қайту үшін небәрі 500 теңгені құрайды. Тоғжан Аман, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.